Иә, достар, бұл не болып кетті дейсіздер ғой. Достар, менде сәл қуып видео өшіп қапты. Сондықтан, достар, қайттан видео түсіріп жатырмын. Бұл не деген? Бұл не деген әділетсіз өмір? Былай тартсам былай жетпейді, былай тартсам былай жетпейді. Иә, достар, солайша біздің видео өшіп қалды, соған мен ашуланып осылай айттым. Иә, достар, бұл тұрады. Көп болады бұндайлар әлі алда. Иә, достар, сіздер де YouTube бастап жатсыздар. YouTube бастап жатсаңыздар, сіздерге айтарым, тек берілмеңіздер. Уақыт табылады, достар, уақыт жоқ, анау мынау демеңіздер. Уақыт бар, тек алға қараңыздар. Біреу жүгіріп жүр десең, учитель екен ғой. Иә, достар, бұл мама не деп шықты. Иә, достар, кішкене қуып менде не болып қалды, достар, иә. Өте жаман хабар болып қалды осылай. Мен, достар, сол бағанадан бері видео түсірген видеоларым өшіп қалды. Білмеймін, достар, Wi-Fi соттым просто. Майнкрафттың бір жақсы жері, достар, Wi-Fi емес, именно. Ақылы емес та, платный емес. Достар, менше, осы Майнкрафтты, достар, дамытам ба деп уже. Майнкрафт емес, осы қазақ ютубын дамытуға болатын еді, достар. Бірақ, достар, енді сіздер тіркелмейсіздер ғой. Мен ойлағам, алда мен талай нелер күтіп тұр, жақсы хабардан жақсы керемет сәттіліктер болады менде деп. Бірақ, достар, болмайын деп тұр. Сіздер 19 подписчикке 20 қылмайсыздар ғой, 20. Әшейін кіріп тіркеліп кете салуға болмай ма? Сонша, достар, мен қиналып сіздер үшін пападан ұрыс естіп видео түсіремін да. Әйтеуір видео бір просмотр алында, достар, 2 лайк деймін. Еще үйде айтқанмын осы, егер сол видео 10 просмотр, бір күнде 10 просмотр жинамаса, істеймін деп. Видео түсірмейді. Қазір просто бір күніне асты да, достар, уже 86 ма, сондай просмотр жинап. Бұл, достар, базар жоқ. Үндемей қалдым, достар, просто есік ашылды, соған қорқып қалдым ғой. Иә, достар, сіздер айтыңыздар комментарийға, комментарий жазыңыздар вообще. Лайк басыңыздар, құдай үшін. Лайксыз видео қызықсыз. Лайксыз көрген, ютубта, ютуб видеоларын лайксыз көрген адам білмеймін. Қандай ютубқа кірмей ақ қойса да болады. Иә, достар, сіздер жамандап жатқан жоқпын, просто, достар, лайк баспасаңыздар, ол видеоны неғып көрдіңіздер? Иә, достар, сіздер ойлайтын шығарсыздар, ютубта ақша табады деп басқа. Сіздер ана Нұрлан Қалам дегендер дұрыс қой олар. Сол ютуб қой бизнестер, басқа жұмыстар жоқ. Бизнес ол ютуб. Бірақ ертең бір құласа бітті ғой ол. Байқаған шығарсыздар, Нұрлан Қалам видеолары нормальный қызықты болып келе жатыр да. Бірақ ютуберлерді байқағаным сәл тупой ма бір ойлаймын. Сәл сіздер бір сөйлеп атып бір минутта бітіріп тастадық қой мынаны. Иә, достар, бұл не үй, не қуып жатсың, бір айтса десеңіздер, міне, достар. Осындай ма, достар, и мынау ма? Осы, достар, нормальный сияқты. Мен бұны, достар, кімнен көрдім білесіздер ма? Ксеннен көрдім. Танымасаңыздар, ютубқа кіріп іздеп көріңіздер, Ксен деп, Ксен. Ана мал байлатын кісендер болады ғой. Иә, достар, алда бір видео түсіру керек, выживание. Соны айтып кетіңіздер комментария. Выживание түсірейін ба, түсірмейін ба? Жоқ, достар, сізге не істеп жатқан жоқпын, мен қинап жатқан жоқ. Сіздер айтыңыздар. Жоқ, выживание керек емес, выживание бәрі ешкім көрмейді оны. Біреудің выживание еткенін қызық емес, анау мынау десеңіздер, мен тыңдаймын. Алда, достар, Чикон танитын шығарсыздар, бірақ ол қазір маманың телефонын түсіріп жатыр. Иә, достар, просто так. Маманың телефонымен түсіріп жатыр. Шек мынаны бітірем деген ше, ё. Қоя берші. Алға істейміз, кішкене әңгімелесе тұрайық. Иә, достар, не істеп жатсыздар сіздер үйлеріңізде, не жаңалық? Аман болыңыздар, достар, қазақтар ешқашан ауырмасын, аман болсын барлық қазақ бауырларым. Бірақ, достар, білесіздер ме, Қазақстан бізді оқымайды ғой. Айтыңыздаршы, келісесіздер ғой, ә? Қазақстан не, сәл ойланып көріңіз, мүлдем оқымайды. Әсіресе ұлдар, бірақ оқитындар бар. Қазақстанда айтады, 30% адам оқымайды, қалған 70% оқиды деп. Керісінше сияқты, достар, 40% адам оқиды, қалған 60% оқымайтын сияқты, достар. Мен байқадым, мектеп бір класста өзі бізді, мысалы, үш-ақ үздік, үшеу біреу құлап қалды жақында. Мен де үздіктігім просто. Енді, достар, бастауышта любой екінің бірі үздік бола береді, білесіздер ғой. Бастауышта өте оңай болды. Иә, достар, мен садикте оқыған болатын. Атымды айтайын ба, достар? Бүгінгі серияда ең болмаса атымды айтайын. Менің атым Хан Сұлтан. Иә. Не апай айттым десеңіздер, достар, бір апай айтқан, мен қыздың атын үйленіп жіберген бір кісі. Сол әр достар, әлі екінші қабат болады, қорықпаңыздар ма? Екінші қабат болады. Мына жақта, мысалы, кухня болады, мына жақта, мына жақта душ болады, ал мына жақта темшек болады, ана Делиндердікі сияқты, бірақ Делиндердікіні өзгешелеу. Ал мына темшек қой мына жақта ше, темшек қой міне. Былай мінетін темшек. Ал мына арты болса бір қонақ күтетін жер болады почти. Иә. Бұл не, достар, бұл 15 ақ пайыз. Достар, осымен видео бітті деп қойса. Достар, 15%, давай, достар, 15% кезінде қолдап кетейік. Өйткені, достар, осы істей салдым, достар, алда өзгертеміз. Или, достар. Осы қоя салдым, достар, есік ашылып тұрғандай болады да, болмаса. Иә, достар. Әзірше, достар, ішін ендігі серияда істейміз. Ал ендігі серияда енді дәл осындай екінші қабат соғамыз, достар. Ендігі серияда ішін безендіруге көшетін боламыз. Иә, достар, егер де, достар, видео ұнап жатса, керемет әсер, әсер емес енді. Шіри. Мынаны қоя салайық. Бұдан мынау әдемі сияқты. Мен так, ау, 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 мен так. Паркур. Сіздер көрмедіңіздер, мен істемедім. Сәл болса паркурды ұмытқан достар. Майнкрафтқа кірмеген қай заман, достар. Иә, достар, алда Сикога Майнкрафтта емес, сондықтан оған бұны көрсете алмаймыз. Бүйтіп қоя салайық. Осыны көтеріп тұрсын. Ал бүгінгі видеода, достар, біз ала салайық та. Деп өсіре салайық өтірік. Алда, достар, сіздер айтыңыздар, не түсірейін. Сіздер айтқандарыңыз болады бұл ютубта. Иә, достар, керемет, керемет видеоларымды күтіңіздер. Алда мүмкін шығады, ал мүмкін шықпайды. Мен сіздермен ойнап тұрған жоқпын, достар. Просто, достар, мен бұл өмірден жалығып кеттім деп қуып кетсе. Мәнтәк. Қуанба, не қойып жатырмын мен? Мынау тұрғанда. Жоқ, бізге бір керемет, бір түсті, түсті, түсті нәрсе керек. Мысалы, достар, мынау. Нормально, иә? Қара түске үйлеседі ғой әйтеуір. Достар, ойладым мен ішін не істеймін ба деп. Ішін не істеймін дедім мен өзі. Ішін не істеймін. Алда, достар, әлі жиһаз модтар қойсамыз, модерн дей ма? Ал, достар, бүгінгі серия бітпей тұрып, біз мынақа, достар, темшек істей салайық. Өйткені, достар, видео өшірмеңдер, мына жақта көрініп тұр, сендер видео өшіріп жатсыңдар. Ол керек емес, не түсірген, анау мынау деп. Достар, адам құсап туылдық па, адам құсап жүрейік десін да. Достар, видео ұнамады ма? Маған да ұнамады, достар. Егер сіздер видео ұнады деп комментарийға жазсаңыздар, мен тағы да түсіремін. Сосын, достар, комментарий жазсаңыздар, басқалар нелер ше, фанаттар ше, не да, фанат емес, подписчиктер бір жұлқынып тұрады да. Ал мен подписчигім үнсіз ғой. Ал аттың басын жіберіңдер, достар. Давайте. Егер деп не айта бердім, достар. Мына достар, бүйтемін. Иә, осы бөлімді мен осы жақтан бастап, мына мен бөлімді мына жаққа дейін бөлім жоқ. Или, достар, мына жақтан бастап, міне. Осы жақтан бастап бүйтіп барамын да. Мынаған дейін бөлім. Осы жер кішкене қонақ көтетін. Ал, достар, ал сіздерге айтарым, сіздер мына мод қайдан, модтарды қайдан табуға болады, білсем, сіздер неден көрдіңіздер ана? Мастер для Майнкрафт деген. Осыны кайф, кайф модтар. Көрінсе оқты тірейді ғой, короче. Шын мына жаңа версияның нелері ғой. Не деген өлім бұл? Иә, достар, керемет, керемет нелер бар. Мына жақта житель барып келейікші. Житель қайда? Жительдің бәрі. Ей, тоқта, ей, житель. Короче, айтты де. Ханёктің арнасына тіркеліп кетті, ө. Или миын шашырым. Ой, жоқ, а. Кім ол? Ойыншағыңдаршы. Ойыншақ! Чё там? Жарайды. Ханёктің арнасын тіркеңдер, а? Пожалуйста. Или мен меніңше бір жерін айырады мынау. Дұрыстап айт. Қанекең арнасы тіркел, ей. Қазақ тобына тіркеліңдерші, пожалуйста. Давай, құрбан. Көрдіңдер ма, достар, естідіңдер ғой, короче. Әзір мен сендерге алдында бір трюк жасап жіберейін.